Тарих ағай. Так, өзіме жібек матадан жасалған жиде тапсырыс берсем. Так, мынау жібек матадан сияқты. Сәлем, достар! Я, бұрынғы заманда осындай жібектен жасалған матаны алу үшін мыңдаған километр жүріп өткен. Ал қазіргі таңда ондай жидені бір кнопканы бассаң болды, үстіңде тұрады. Бүгінгі тақырып ұлы жібек жол туралы болады. Ұзындығы 12 мың шақырым болатын ұлы жібек жолының сауда керуендерінің бір бағыты Қазақстанның оңтүстік аумағы арқылы жүретін. Оның Қазақстан жерін кесіп өтетін жерлері Шығыс Түркістан, Қашқар арқылы Жетісуға, Сырдарияны жағалап, Арал маңынан әрі қарай батыс елдеріне өткен. Ұлы жібек жолы Қытайдың хан патшалығы кезінде өркендей бастаған. Керуендер өтетін шаң басқан жолдар арқылы қымбат маталар, алтын, күмістен жасалған түрлі металдар және де экзотикалық жануарларға дейін тасымалданған. Ұлы жібек жолы тек шығыс пен батысты байланыстырып қана қоймай, үлкен мемлекеттердің пайда болуына да өзіндік септігін тигізді. Бұл бағыт арқылы алтынмен қатар әлемдік валютаға арналған жібек маталар да тасымалданды. Қымбат маталар патшалар мен елшілерге сыйлық ретінде ұсынылып, жалданбалы әскерге жалақы ретінде төленген. Сондағы құндылығын ойлаңызшы жібек матаның. Жібек жіпті ең алғаш болып Си Лин Чи патшайым пайдаланған екен. Патша ханым құрттың жібін таратып алып, осы кезде алғашқы жібек жіп пайда болды. Бүкіл Еуразия арқылы саяхаттаған саудагерлер технологиялар, діни ілімдер туралы айтып, білім мәдениетімен бөліскен. Сапарға саудагерлер ғана емес, жазушылар, жауынгерлер де, ғалымдар да аттанған. Еуропа осы бағытпен жүріп өткен саяхатшылардың арқасында ғана шығыстың мәдениетімен танысты. Мысал айтатын болса, оқ-дәрі алғаш рет Қытайда ойлап табылды. Бірақ еуропалықтар осыны білгеннен кейін ғана қару-жарақ ойлап тапты. Ұлы жібек жолы арқылы тек қана сауда-саттық емес, медицина да жақсамады. Мысал айтатын болсақ, Әбу әл-Буруни мен Авиценаның еңбектері бүкіл шығыс пен Еуропа елдерінің медицинасына зор әсер етті. Батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық транзиттік автожолы өткен ғасырлық ұлы жібек жолының қазіргі заманға лайықталған баламасы ретінде көрсетті. Негізі батыс Еуропа, батыс Қытай автожолын айтып жүретті, бірақ мен өзім түсінбейтін негізінде ол бұрынғы ұлы жібек жолының как копиясы ретінде екен ғой. Достар, достар, бүгінгі тақырып аяқталды. Өкінішке орай негізінде. Онша болмаса пікір жазыңыздар, онша болып жатса да пікір жазыңыздар, лайк басыңыздар. Ал егер де бүгінгі тақырып бойынша толығырақ мәлімет алғыларыңыз келсе, e-history.kz сайтынан оқи отырыңыздар. Тарих ағай.